Алматлы ғайжан шорман фейсбук парақшасында дауыс беруге барған кезде метрополитен қызметкерлері тұрған ұзын сонар кезекке тап болдым ал қарапайым адамдар сәйкесінше емін еркін дауыс беріп жатыр деген ақпар шындыққа сай болмай шықты бұл туралы алматы қалалық аумақтық сайлау комиссиясының төрайымы жанна асанова мәлімдеді себебі оның айтуынша метрополитенде мұнша адам қызмет етпейді Метрополитене столько работников алдымен ол жерде көп адам жұмыс істемейтінін ескеру керек керісінше сайлау учаскесі сол метрополитеннің қасында ұйымдастырылды көбіне дауыс беруге келген адамдар тізімнен өзін таппай жатады кейде тізім анықталғаннан кейін келіп жататын адамдар болады сонда сайлау комиссиясының мүшелері анықтама қағазын көрсетуді талап етеді бұл мәселені оңтайлы шешу мақсатында әр сайлау учаскесінің ішінде халыққа қызмет көрсету орталығы өз мамандарын отырғызды мұның бәрі уақыт алады кезек негізінен халыққа қызмет көрсету орталығына қатысты туындаған сонымен қатар әлеуметтік желіде дауыс берушінің бюллетенде әділетсіз сайлауға тосқауыл деген жазбасы да пайда болды жанна Санованың түсіндіруінше бұл заң бұзушылыққа жатпайды дауыс беруші бюллетенді алғаннан кейін не істесе де өз еркі сайлауда ешбір заңға қайшы әрекеттер тіркелген жоқ